Соңғы 8 айда 112 мыңға жуық қазақстандық екі қолға бір күрек тапты. Бұл туралы үкімет отырысында денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Оның айтуынша, жұмыспен қамту бағдарламасы өз жемісін беріп отыр. Былтырғы жылмен салыстырғанда биылғы көрсеткіш жоғары. Еңбекке жұмылғандардың 4 мыңы мүгедектер. Дегенмен әзірге ел бойынша 448 мыңнан астам азамат жұмыссыз. Әзірге Батыс Қазақстан, Қарағанды, Павлодар облыстарында тұрақты жұмысқа орналасқандардың үлесі өзге өңірлермен салыстырғанда төмен. Бүгінгі біздің жасап отқан жұмыспен қамту бағдарламамыздың ең негізгі мақсаты осы жұмыссыз азаматтарды, өзін өз қамтамасыз етілген азаматтарды жұмысқа тарту. Оларға біз инфраструктураларға бірінші бағыт бойынша жұмысқа тарту, екінші микрокредит алып, немесе үшінші оқып және жұмысқа тартылу мәселелерін қарастырып отырмыз.